Соғыс жүріп жатқан Газа секторындағы әрбір 4 адамның біреуі аштыққа ұшырап жатыр. Бұны Біріккен Ұлттар Ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы агенттігі хабарлады. Оның дерегінше Газаға қажетті азық-түліктің 10% ғана енгізіліп отыр. Палестиналық анклавта мұндай жағдайдың қалыптасуына қарулы қақтығыстар себеп. Қазанның 7-сінде Израиль армиясы Хамас қозғалысын жою мақсатында Газаны бомбалау операцияларын бастады. Ал хамастықтар еврей мемлекетіне зымыран жаудырып жауап беріп отыр. Бүгін балалар мен немерелерімді жинап, оларға бір тілім нан мен шай ғана бердім. Басқа ештеңе жоқ. Түске дейін олар өзге тамақ ішпейді. Түскі асқа да шай мен аз ғана нан. Амал жоқ. Осылай күнелтіп жатырмыз.